Айлин, Ләйсан, Ау. Светті өшіріп қойып, не көріп жатсыңдар? Бір бір потопил қуады. Кім ол? Бір бір потопил. Ойбай. Бір бір потопим? Я. Бұл кімнің досы бұл? Туту балерина капучино. Лира лира тарарю тарара. Ойбай. Мынандай шыққан ба не енді? Я. Видео. Мына сонда бұл Тун-Тун Сахурдың досы ма бұл сонда? Я. Балерина Капучиноның досы ма? Я еще бірге бірге қосылады да. Лира лира вообще. А, тағы кімдер бар? Ойбай, мынаның қорқыныш. Ойлана. Мама Дира, крокодила. Ойбай. Крокодила, крокодила. Иә, солай билеп жатыр ғой. Крокодила, крокодила арбузный. Сондай бар ма? Я. Арбузный. Ойбай, Айлин. Ләйсан билеп жатыр ғой, тура сол сияқты. Қазір бізге кеп қалмас. Бұл кеп қалмасын, Айлин, көріп отырған кезде. Ане қашан. Тамақ пісіп жатқан. Тамақ пісіп жатқан кезде қасында. Айлин, а, бұл қазір қазір Балерина ә, капучино. Біз видеосын көрген соң үйге кеп қалмасын. Не істейміз? Сен тамақ пісірдің ба? Біз свет өшіріп көріп жатқанбыз ғой. Иә, қазір үйде ешкім жоқ. Бұл Иә. бізге кеп қалмасын. Мені сендер видеодан көрдіңдер. Мен Иә. Иә, мен сендер мені видеодан көр, иә, мен сендерге келем деп қалмасын. Иә, өзіміздің видеомызды қуаған шығар. Бай, кеп қалмасын әйтеуір. Көрмеңдер, мақма, мен кеттім. Көрмеңдер, көрсеңдер кеп қалады, жарай ма? Жарайды, Давайте, мама. отырыңдар. Мына екі қыз әлі көріп отыр ғой. Айлин, мен сендерге көрме дедім ғой. Күшті болып тұр ғой бізге көруге. Ұнап тұр ма, не? Иә, ұнап тұр бізге көруге. Бұл злой шығар, Айлин. Зор емес қой. Точно? Точно? Ұрмайды ма мынау? Аяқтарын қараса, қандай дәу аяқтары бар. Қошы, мен қорқам. Сендердің қастарыңда отырайыншы. Отырайық, иә, менің қасымда отырыңдаршы. Қорқам мен, тағы кеп қалса бұл. Ай, қараңдар, мынау бір бір потопим полициядан қашқан ғой. Қараңдар, біреудің үйіне кіріп кеткен да, сосын полициялар іздеп тауып алған ғой оны. Иә. Иә, Айлин, иә? Иә. Ба, еще тралалео тралала бар ғой. А, екеуі бірге жүр, Айлин. Тоқтың соғуда бар. Қазір екеуі бірге біздің үйге келіп қалса, не істейміз? Екеуі бірге ше, білесіз ма? Тарареу тараре. Аяқ киімі мынандай. Еще былай жүреді. Аяқ киімі киген тоқылғы. Киген. Еще билейді ғой бар. Айлин, мына жақта біреулер жүрген сияқты. Билеп жүрген шығар. Анандай бір потопим көргенде келген шығар. Иә, бір бір потопим көргенде келген шығар. Бай, дауыстар шығып жатыр, Айлин, ана жақтан. Ана жақтан дауыстар шығып жатыр. Не істейміз? Көреміз ба барып? Қаяқтан шығып жатқанын көріп келейік, иә? Достар, біз қазір көріп келейік. Үйде ешкім жоқ. Айлин, Ләйсан, мен ғана, ешкім жоқ басқа. Ешкім жоқ. Апаламыз, папаламыз, ағаламыз, әпшеміз сабаққа кетті, жұмысқа кетіп Иә, қалды. Біраздан кейін келеді, иә? Иә, ертең келеді екен. Ол жақта қонады екен. Мына үйде қонады. Жүріңдер, ана жаққа барып көріп келейікші. Ойбай, жай жүріңдер, сендердің дауыстарыңды естіп қоймасын. Жай жүр, жай, жай, жай. Ей, қазір естіп қояды. Достар, мына жақты көрейік. Ойбай, мына жақтан көрейік. Көрінбейді екен, достар, қап қараңғы. Айлин, иә, жүрші, кеттік, ана жақты көріп келейік. Кеттік мына жақты. Иә, спальныдан шығып жатқан сияқты дауыстары. Жүр, спальныды көрейік. Достар, спальныйдан дауысы шығып жатқан сияқты. Айлин, Ләйсан, қорқып тұрмыз. Кіріп көреміз ба, светін жағып? Мен қорқып тұрмын, бірақ. Онымен сен сөйлей саласың, сөйлесе аласың ба? Сен оның тілін түсінесің ба? Не деп сөйлейді ол сонда? Қандай тілде сөйлейді? Итальянский тілде сөйлейді ма? Қандай тілде сөйлейді? Қазақша сөйлемейді ғой ол. Орысша сөйлейді. Достар, ана жақта біреу жүрген сияқты. Баруға қорқып тұрмыз, иә, Ләйсан, иә? Достар, комментарийға жазып кетіңіздер, барайық па, бармайық па? Біз мына жақта холлда телевизор көріп отқан кезде келіп қалған сияқты. Иә, Айлин, иә? Суға ойнап жатқан кезінде ше. Айлин, сен бірінші барып көрсе болмаса. Қорқасың ба? Ләйсан, сен барып көресің ба? Ләйсан да қорқады. Бар. Мен барып көрейін ба? Қойшы, қорқып тұр. Мен ұстап алып кетсе, не істеймін? Сен полицияға звондайсың ба? Номерін айтқан маған. Менің номері 18 19 22 24. Сөйтіп айтты ма? Достар, біз мына жерде күтіп тұрмыз қазір, кішкене тағы да күтеміз. Ешқандай дауыстар шықпаса, ән, дауыстар естіліп жатыр ма, достар, сендерге де? Күте тұрмыз, күтіп тұрмыз осы жерде қазір, күтейік тағы да. Болмаса, кіреміз, иә, светті жағып, иә. Қазір кішкене күте тұрайық, иә. A few moments later. Біз мына жерде күттік, күттік. Мен лапка ойнап жатырмын. Ана Иә. жақта лапка алдым да. Біз оны күтіп тұрмыз, күтіп тұрмыз. Айлин, кіре салайықшы. Жүр, жай кірейік. Ләйсан, жай. Жай, жай, жай. Жүр. Жүр, кеттік. Жақ. Жүр. Қайда? Бір бір Потапимнің дауысы шығып жатыр ғой. Шкафтың ішінде емес шығар. Ана жүр, Айлин, төсектің үстіне мініп алыпты. Қайдан келді бұл? Иә. Мамочки, достар, қараңдар, сендерге көрініп тұр ма? Дана Бір бір Потапим. Дана маған билеп берді ғой ше. Ана жақта тұрғанды ше. Былай аман деген дейді ғой. Ишабай деп билеп берді Биледі ғой. ма? Аның қараңдар, қарап тұр ғой, бізге келе жатыр. Бір бір Потапим. Ойбай. Ей, біздің үйден кет, неғып жүрсің сен? Иә. Бір бір Потапим. Қазақстанда болмайды ғой бір бір Потапим. Е, кет, сендер полицияға беріп жібереміз қазір бекерге сені. Иә, Ләйсан, иә? Полицияны шақыр. Бір бір Потапим. Ән, сен қазір шақырамыз да, бір бір Потапим беріп жібереміз сені полицияға. Полиция! Полиция! Қара, жоқ болып кетті, Айлин. Қайда кетті ол? Достар, жоқ болып кетті. Қазір ғана тұрған еді, иә? Иә. Қалай жоқ болып кетеді ол сонда? Сондай сиқырлығы бар ғой оның, иә? Иә. Мама, кетті ме? А? Далаға шығып кетті ма? Иә. Терезеден секіріп кеткен ғой. Е, мен түсіндім. Крокодила бомбардира ұшатын бар ғой, сол келіп көмектескен ғой ұшуға. А, түсіндің ба, Айлин? Түсіндім. Еще ше полицияға айттық, полиция бізге деді, қанат берсін, иә? Иә. Біз полиция! Жоқ болып кетті. Жүр, кеттік. Кеткен шығар, иә? Надеюсь, кетті деп ойлаймыз. Біз полиция, полиция деп шақырдық, шақырдық. Үй Кетіп жоқ қалды. Болып кетті резко, иә. Кетіп қалды, кетіп қалды ғой. Болды, әшейін отырып, раскраскаларыңды бояп отырайық, иә, сендердің, иә? Жүріңдер. Раскраскаларыңды бояп отырайық. Карандаштарын да алыңдар. Сен жазуды жаз. Айлин, мынаны әлі өшірмеппіз ғой. Ойбай, мынаны өшірейін десем, өшпей жатыр ғой пультпен, Айлин. Иә. Пультпен өшпей жатыр. Онда бір бір Потапим ше. О, Достар, басне қараңдар, өшпей таяқ жатыр, бар ма? өшпей жатыр. Еще ше таяғы, басне не таяқ болса ғой. Тарақ волшебный? Иә. А, Таяқ бар. Бомбардиро крокодила да бар. Бәрінде бар ондай. Мен бір бар. Сен не істеп жатсыңдар? Раскраска бояп жатсыңдар ма? Бояп отырыңдар, иә? Иә. Бояп отырыңдар. Кеткен шығар жаңағы бір бір потапим, иә? Айлин, Свет қалды. Свет өшті. Иә. Айлин, свет, үлкен свет өшсе де, мына телевизор мен кішкентай светтер жанып тұр ғой. Иә. Не істейміз? Иә, не істейміз? Дауыстар естіліп жатыр. Ана жақтан шығып жатыр, Айлин. Ана жақтан шығып жатыр. Отырыңдар. Е, ана жаққа тығылып қалыңдар, ана шет жаққа. Шығып тығылып қал ана шет жаққа. Қазір келем, келем, есік жауып келем, Махмұд, есік жауып келдім. Достар, есік жауып қойдым. Е, тығылып қалды. Кеп қалмасын. Бір бір потапим. Или кім келіпті? Айлин, мен түсіндім. Біз бір бір потапимді ше үйден қуғаннан кейін достарын шақырып келген шығар. Дауыстар естіліп жатыр. Есіктерді ашып жатыр, Айлин. Естіп жатсың ба? Ана жақтан дауыстар естіліп жатыр, достар, есіктерді ашып жатыр. Не істейміз, Айлин? Давай, полицияға папамыз, апамызды, атамызды шақырамыз. Шақырамыз ба? Ағамыз болып. Ләйсан, не істейміз? Полицияға. Полицияға? Қорқып тұрмын. Мен соткам алған жоқ. Сен соткаңды алмаппыз ғой, қалай звондаймыз енді? Ё-моё, достар. Қуғасын. Мама, мен волшебный. Волшебный? Достар, біз не істерімізді Білесің білмей ба, мен отырмыз. қол жоқ болып кетеді. Ана, ана, тарареу, тарара, достарым жоқ болып кетеді. Айлин. Сондай ғой қол. Иә, жүр, жайлап барып келейік онда. Кім кімді шақырыпты? Былай істеген жоқ болып кететін қолымда. Сондай ма? Волшебный ма? Жүр, жай барайық. Жүр, жүр, жүр. Барайық. Жай, жай. Барайық, жүр. Кеттік, кеттік, кеттік. Жүр, жүр. Иә, бәрін өшіріп тастаған ғой. Жүр, кеттік. Достар. Иә, басыңа салма. Достар, мына жақта жүрген сияқты. Ана тұр ғой, Айлин. Не істейміз, Айлин? Қорқамын. Сөйтесің ба? Бәріне күшің жетеді ма? Фокус мокус траля дейсің ба? Қара, әлі тұр ғой, жақын жақын барып істеу керек екен оны, Айлин. Жақынырақ барайық. Жүр. Анан қара, бәрі біздің кроваттың үстіне мініп алған. Қарасай, тун тун сахур, балерина капучино, тралалело тралала, бір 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 потапим, бәрі. Ана тұр біздің төсектің үстінде секіріп. Тек қана кімге ғана кетті? Тун тун сахур ғана кетті, қалған барлығы тұр, Айлин. Күшің жетпей жатыр ау деймін. Ай, достар. Ойбай, достар, қорқып жатырмыз. А? Түсіріп жатыр ма? Бір бір потапим, тун тун сахур, балерина капучино, бір тралалело тралала, крокодила бомбардира, бәрін не істеп жүрсіңдер сендер? Енді біз сендерге итеп тиіспейміз, иә? Біз сендерге тиіспейміз, болды, дос болайық. Иә. Билең, барлығымыз билейік, өлең ғой. Светті қосыңдаршы сендер. Сендермен дос боламыз, сендер үйден қумаймыз. Только светті қосыңдаршы. Иә. Өтініш сендерден. Қосты Айлин светті. Бәрі мына жерде билеп жатыр. Сендер де қасына тұрып билеңдер, дос боламыз деп. Үстіне мініп билеңдер, кровать. Мына сен таяғың болады. Болады. Иә, давай, мін, билеңдер. Уа, тун тун сахур күшті өлең айтады екен ғой. Иә. Тун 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 сахур. Тун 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 сахур. Балерина капучино. Лира лира лира. Иә, күштісің ай. Дос болдық, иә, бәрімен, иә. Иә. Күшті. Достар, сендерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий. Төңкеріп, колокольчик басыңдар. Всем пока!